Ассаламу алейкум, достар. Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгінгі сабақ тікелей менің дос баламның өтініші бойынша шығып жатыр. Power Director программасына видео обзор және де видеоның басында көрген Insta история, VK историяға қалай солай 3 видеоны қосып салады. Соны көрсетеміз. Power Director взлом версия әрдайымдай. Power Director деген жазу жоқ, версияны тартамыз. Неке достар, Pixart.kz парақшасына кіреміз. Көп қойылатын сұрақтар обсуждениеда содан өтіп, көп қойылатын сұрақтардың ең астында Power Director программасын қалай скачать етеміз деген қазір ашайын. Неке ең астында тұрады достар. Неке сілтемесі дәл осы жерде тұрады. Егер түсінбесеңіздер видеоны дәл осы жерге мен қосып қоямын. Power Director басасыздар, неке дискке кіресіздер. Дискін әрмен қара енді бір аккаунтты таңдап әрмен қарай кіресіздер. Енді достар, бұны білесіздер, мен бұдан алдында видеоларды көрсеткен, енді толықтай көрсете салайын ерінбей. Дәл осылай кіріп скачать етесіздер. Жаңа ссылка бойынша скачать етесіздер достар. Көп қойылатын сұрақтар, басқа да сұрақтарыңыз болса, сол жерден таба аласыздар. Үш нүкте батырмасын басып, скачать батырмасын басамыз. Неке астында скачать деп тұрады достар, енді сіздерде қандай екен білмеймін. Дәл осы жерден скачать батырмасын басып, өзімізге тартып аламыз. Әрмен қарай достар, енді біздер біздің файлға кіретін боламыз. Енді бұның скачать етілген жері мой файлға кіреміз. Мой файлдан мінекей өзінің түсетін жері бар, память устройствода. Мінекей осы көрсетілген пактың ішіне түседі. Негізі Samsung-терде осының ішіне түседі. Power Director осы программаны установка жасаймыз, үстінен басып қаламыз. Әрмен қарай установить. Мінекей установка болады. Установка болғасын экранға дәл осылай түседі. Экраннан әрмен қарай біздер кіреміз. Енді қысқаша түсіндірейін. Қысқаша болғанда енді бұның түсіндіретінде обзор жасайтында жері жоқ достар. Өте аз функциялар бұл жерде. Power Director создать новый проект дейді достар. Мінекей дәл осы жерден создать етіп аламыз. Енді бұл жерді басқан кезде екі түрлі версияны шығарып береді бізге. 16-9 версиясы, яғни книжный вариант және де альбомный вариант және де книжный вариант. Біздер книжнымен бастаймыз. Мінекей 9-да 16 тура соның несі, яғни книжный вариант. Дәл осы жерден енді әрмен қарай өзімізге керекті видеоны таңдап алатын боламыз. Power Director-мен жұмыс істейтін адамдар болса біліп отқан шығар. Плюс батырмасын басамыз. Әрмен қарай шығамыз. Мінекей дәл осы жерден сіздерге түсіндіру тақталары шығады. Жақсы, бұл бізге қажеті жоқ. Енді мына жерде сіздерге достар жоғарысынан бастап таныстыра кетейін. Көбісінде Power Director-да мінекей жоғарысында бірінші батырманы басамыз. Қазір көрсете салайын. Мінекей жоғарысында мінекей ары бері жылжытқан кезде достар, жоғарысында батырма енді әдеттегідей бұл қосымша тағы добавить ететіндер, видеоны добавить қосымша қасына қоятындар, ол аса қатты маңызды емес шыны керек. Мінекей дәл осы жерде қазір удалить етеміз достар. Бұл жерде вырезать ету үшін біздер Pixart-та бір арнайы функция кіріп вырезать ететін болсақ, бұл жерде мінекей шығып тұрған мінекей домалақ жасылды көріңіздер. Қазір үстінен басайын. Мінекей дәл осы жасыл домалақтың үстінен басып, бас тұрып былай қарап жылжысаңыздар автоматты түрде қырқылып кете береді достар. Вырезать дәл осы жерде автоматты түрде орындалады. Мінекей қазір үстінен басып көрсетейін сіздерге. Мінекей дәл осылай басып көрсетсеңіздер, мінекей көкті көрсетіп тұр, қай жерлер қырқылып кетіп бара жатқанын дәл осылай сізге көрсетіп отырады. Pixart-та біздер арнайы қырқу қайшыға кіріп барып қырқсақ, бұл жерде осылай қырқуға болады екен. Бұның бір плюсі осы. Енді әрмен қарай астында слойлар достар. Көбісіңізде мына жерде стикер текст деген слойлар түсіндірмей ақ қоя салайын. Стикер текст дегендер ең қарапайым нелер. Стикерді басамыз. Стикердің біреуін алып көрсете салайын. Шыны керек қысқа-қысқа түсіндіріп жатырмын достар. Енді бұл жерде стикерлердің барлығы да тегін. Жаңағы версия арқылы скачать ететін болсаңыздар достар, бұл тікелей взлом түрі. Шығамыз. Яғни менде бұл қазір интернет қосылып тұрмағандықтан қосылып тұрған жоқ. Жай ғана мына лайкты ала салайын, плюс батырмасын басамыз. Плюс батырмасын басқан кезде бұл слой болып түседі достар. Бұның тағы бір минусы достар, бұл біздер киномастерде астына қалағанша слой қоямыз достар. Бұл да бір өзінің определенный екі ғана слой қоя аласыздар. Біреуіне текст кетсе, біреуіне осындай слойлар қоясыздар, болды. Одан артық слойға бұл рұқсат бермейді достар. Мінекей бұның слойлар кішкене Pixart-қа қарағанда кішкене анимациясы бар. Мінекей дәл осылай өзі бір жылтырап күшті болып тұрады.
Дәл осы тосар, неке слой, бір жерде өзі бір слой уже кетті, екінші слойына жайғана текст жасаңыздар, бітті одан кейін ары қарап сіздерге слой бермейді. Үшінші слой уже ол музыкальный слой. Неке видео дейді тосар, дәл осы жерден видеоны бассаңыздар, видео алынады, енді менің телефоным көтермегендіктен бұл жерде менен видео алмайды тосар, егер сіздердің телефондарыңыз жақсы болса, дәл осы жерден видео алынады. Үстісіне видео қоя бересіздер. Тура PixArt сияқты. Неке мына жерден эффект көрсетіп жатырмын. Енді бұл жердің эффекттері кішкене PixArt-та Каймастарға қарағанда қызықтау. Неке дәл осылай болады. Егер мынау жұлдызшаның яғни түскен эффектінің үстінен басып, бұны азайтып күшейтуге болады. Неке үстінен басып, ручканың батырмасын басамыз. Үшті ары-бері азайтып көбейтеміз. Тілген батырманы достар ары-бері жұлдызсаңыздар, эффектінің күшін азайтып көбейтуге көмектеседі. Енді әрмен қарай удалить ете салайық. Егер қажет болмаса, жай ғана үстінен басып удалить батырмасын бассаңыздар өшіріледі. Енді бұл жерде де бөлу батырмасы бар достар. Дәл осы қайшыға ұқсаған бір батырманы бассаңыздар, дәл осы жерден қиып түсіреді. Бұл жерден екеуі қосылған жерден бұл жердің переходтары, яғни видеодан видеоға ауысқан кездегі анимациялары ерекше. Киномастерге қарағанда кішкене қызықтау, бірақ киномастерде өте көп. Жоғары жақта секундометрді бассаңыздар, переход қанша секундқа шейін ұзартуға болатынын басылады, және де мынау дәл осы батырманы бассаңыздар, барлығына да осы уақыт теңдей қойылады. Біздер киномастерді өзіміз автоматты түрде қойып жүретінбіз. Енді достар, әрмен қарай жаңағы бірінші видеоның басында көрсетілген историяға арналған видеоны қалай істейміз, соны жазайық. Историяды проект создавать етеміз. Окей, батырмасын басып, әрмен қарай енді өзімізге керекті видеоны таңдап аламыз. Енді достар, көрдіңіздер, менде жаңа слойға видео алынбады, соның орнына мен сіздерге фото алып көрсетемін. Егер сіздердің тағы да айтам, телефондарыңыздың күші нормальный болса, сіздер видеоны жоғарысына алып қоя бересіздер. Дәл осы жерден слойды басамыз, мінекей изображение аламын. Сіздер видео аласыздар, егер телефондарыңыз видеоны көтере алса. Өзіме қажетті екі фотоны таңдап аламын, екі слой ғана түседі бұл жерге, асты үсті болып. Енді әрмен қарай, енді біздер бірінші фотоны үстіне қоямын. Енді сіздер бұны видео деп елестетіңіздер достар. Видео деп елестетіңіздер, сіздер мінекей мынаны астына үстіне жіберемін, ананы астына жіберемін. Дәл осылай достар орналасады. Мінекей ортасында басқа видео, үстінде басқа видео, астында басқа видео. Енді тура жаңа видео сияқты үстінде екі үстінде билеп тұрсаңыздар, ортасында қандай суть екенін түсіндірсеңіздер болады. Мінекей дәл осылай экранды толық алып тұрады. Историяға осылай саласыздар достар. Немесе бір историяны көргенде болатын шығар, бір достарыңыз немесе бір видео монтажерлер салып жатады. Екі жағында фото, ортасындағы соның қалай істелгені туралы салып жатады. Әрмен қарай сохранит проектті басамыз. Дәл осы жерден былай қарап шығып кетеміз қазір. Мінекей стрелка батырмасын басып, дәл осы жерде мінекей создать видео деп тұрады. Осы создать видеоның үстінен басамыз достар. Создать видеоның үстіне басқан кезде мына жерде бірден YouTube-қа, Facebook-қа салатын сіздерге варианттарын ұсынады. Дәл осы жерден Full HD және де HD деп тұрады. HD-мен сохранить ете беріңіздер, соның өзі нормальный болады. Full HD одан да көп уақытты алуы мүмкін сохранить етіп. Мінекей достар, және де досым, саған түсінікті деп ойлаймын, сіздерге де түсінікті деп ойлаймын достар. Сіздермен болған мен MicroPro, келесі кездескенше жақында бізде екінші сабақ шығады. Сау саламатта болыңыздар. Сенімен көрген сайын, как будто тебя знаю. Жақындап танысам десем, орышалай не знаю. Ай, дауысын сенің, ай, қимылың сенің. Майыс қаншылық білім, вовшым кайфар бір жерім. Әдемісің датта ол, көзім тоймайды. Кім болса да все равно, сендей болмайды. Әдемісің датта ол, көзім тоймайды.